Тбилисиде Қазақстан мен Грузияның орталық сайлау комиссияларын ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Тараптар сайлау процестеріндегі серіктестікті нығайтуға бағытталған құжат демократиялық институттарға сенімді арттыруға өз септігін тигізеді. Арғысын тілшіміз тарқатсын. Ынтымақтастық туралы меморандумға еліміздің орталық сайлау комиссиясы өкілдерінің Тбилисиге жұмыс сапары кезінде қол қойылды. Құжат екі ел арасында тәжірибе мен технология алмасуына жаңа мүмкіндіктер ашуы тиіс. Бұл меморандумға қол қою арқылы біз ынтымақтастығымызды жаңа деңгейге көтеріп отырмыз. Жинаған тәжірибемізді сайлау кезіндегі жұмыс барысында қолданамыз. Оның түрлі халықаралық іс-шараларға қатысу кезінде де көп пайдасы тиеді деп ойлаймын. Бұл меморандумның алғы шарттары былтыр Астанада өткен халықаралық конференция кезінде жасалып қойған. Дайындық жұмыстары жарты жылдан астам уақытқа жалғасқан. Қазақстанның орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров құжат ең алдымен сайлау процестерін оңтайландыру үшін жаңа мүмкіндіктерін ашатынын айтты. Я надеюсь, что қазіргі өзара серіктестігіміз одан да жоғары кәсіби деңгейге көтеріледі деп үміттенем. Өйткені келешекте ортақ консультациялар өткізуге болады. Заманауи технологиялардың арқасында мұны қашықтан-ақ іске асыру мүмкіндігі бар. Еліміздің орталық сайлау комиссиясы осымен 14-ші меморандумға қол қойып отыр. Жыл соңына дейін Үндістанмен де осындай келісім жасау жоспарда бар. Ғани Мұқашұлы, Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужилкина, 24 кезет, Грузия.